Екінші топтағы мүгедек Михаил өткен айда 2 тонна көмір сатып алған. Жартысынан көбін пайдаланыпты. Сапасы нашар болғандықтан іріктеп жағуға мәжбүрмін дейді. Михаил бір қыста кем дегенде 6 тонна көмір алады, аяз қыста тағы 1 тоннасын сүріп алу керек дейді. Сапалы көмірдің жылуы күшті, бірақ қымбатын сатып алуға жәрдемақыға күнелтіп отырған оның қалтасы көтермейді. Былтыр тоннасын 8000 теңге алуға болатын еді, биыл ең арзаны 12000 теңге. 2 тонна көмірге тапсырыс бердім, 2 тонна мен оны әкеп беру шығынын қосқанда 27000 теңге кетті. Қымбат, өте қымбат. 2 тонна и доставка. Павлодарда 4 ірі көмір базасы бар. Бұл жерлерге көмір вагонмен түседі. Тұрғындар негізінен Майкөбе, Қаражыра, Шұбаркөл көмірлерін алғысы келеді. Тек соңғысының бағасы қымбаттау. Базардағылар биыл сауда жоқ деп отыр. Оған себеп қалада алыпсатарлар көбейді дейді. Бұл Суворов көшесіндегі заңсыз көмір сататын орын. Камераны көрген көмір сатушылар жан жаққа қаша жөнелді. Байқағанымыздай, мұнда ірі жүк көліктері жоқ. Дені шағындау көліктер. Қалған сортыңды сұрап, шамаңа қарай сатып аласың, бірақ сапасына ешкім кепілдік бермейді. Имеется, наверное, реализаторы, которые продают, например, вместо Майкөбе. Кейбір сатушылар Саркөл немесе Талдыкөлдің көмірін майкөбілік сорт деп саудалайды. Ал ол көмірдің сапасы нашарлау, және оны арзандырақ сатып алады. Бірақ тұрғындарға бағасын көтеріп, майкөбінің көмірі деп сатады. Населению, как майкөбинский уголь, завышает цены. Басқарма мамандары заңсыз сауда жасағандарды әкімшілік жауапқа тартып жатқандарын айтады. Ал жалпы Павлодар облысының биылғы жылыту маусымындағы көмірге сұранысы 428 мың тонна болған. Қазір ол сұраныстың 66% жеткізілген екен. Жұлдыз Жақсылық, Нұркүл Тапаева, Санат Нұрбеков, Азат Мұсы.